Мемлекеттік қызметке үміткер бұған дейін еңбек қызметін растайтын құжаттың нотариалдық көшірмесінен бастап бас-аяғы 8 құжат тапсыратын. Енді жаңа ереже бойынша өз өтінішімен қоса диплом мен қызметтік тізімнің көшірмесін ұсынса жеткілікті. Сондай-ақ тесттен өте алмаған азамат 15 күннің ішінде қайтадан тест тапсыруына болады. Тағы бір ерекшелігі үміткерлер үйде отырып конкурсқа қатысуына болады, яғни әңгімелесу бейне байланыс құралдары арқылы қашықтықтан жүргізіледі. Бүгінде жаңа ережеге сай мемлекеттік қызмет пен құқық қорғау органдарына үміткерлер конкурстан өтуде. Облыстық сотта Қармақшы аудандық сотының жетекші маманы лауазымына конкурсқа түсуші үміткермен әңгімелесу жүргізілді. Әңгімелесу ашық әрі шынайы болу үшін бақылаушылар қатары көбейтілген. Мәселен, кәмелеттік жасқа толған әрі әрекетке қабілетті кез келген тұрғын бақылаушы бола алады. Бірақ комиссия отырысына қатысу үшін әңгімелесу басталғанға дейін 2 сағаттың ішінде кадр қызметіне хабардар ету қажет. Бұның өзі мынау әңгімелесу сатысының тазалығын, жаңағы ашықтығын, осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында жасалған жұмыстардағы үлкен әрекетіміз деп біліп отырмыз. Енді тағы бір айта кететін жайт, әңгімелесу сатысында бұрын барлық мемлекеттік қызметкерлер эссе жазатын. Қазіргі таңда тек қана басшылық лауазымда айтарық, басқарма басшылары, департамент директорлары. Енді сол кісілер ғана әңгімелесу сатысынан кейін эссе жазу жүктелді.